Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Сіздермен бірге Алматы облысы Ақсу ауданы Палермонов атындағы орта мектебі, мектепке дейінгі шағын орталығының коммуналдық мемлекеттік мекемесінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Жақсыбаева Мунира Мунировна. Бүгінгі әдебиет сабағымызда адамгершілік асыл қасиет бөліміндегі Марат Қабанбайдың бауыр әңгімесін қарап тұрамыз. Осы тақырып бойынша қол жеткізетін оқу мақсаттарымыз: түсіну және жауап беру бойынша әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтау, анализ және интерпретация бойынша көркем шығармадан алған әсерін сипаттап, авторға хат, өлең жазу. Мақсатқа жету үшін сабақта әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтаймыз, шынайы өмірмен ұштастыра білеміз, шығармадан алған әсерімізді сипаттап, авторға хат жазамыз. Сабағымызды бастамас бұрын ынтымақтастық атмосферасын орнатайық. Егер менде сиқырлы гүл болса, сөйлемін негізге алып, өз тілегіңді білдір. Мысалы, егер менде сиқырлы гүл болса, сенің сабақта кілең-бестік алғаныңды тілер едім. Марат Қабанбай 1948 жылы 22 наурызда Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданындағы Қараүңгір ауылында туған. Орта мектепті бітіргеннен кейін құрылыста 1 жылдай жұмыс істеп, содан соң аудандық газетке жұмысқа орналасқан. Осы кезден бастап Марат Қабанбайдың қоғамдық өмірге етене араласуы басталды. Беріліп отырған фотосурет Марат Қабанбайдың жастық шағындағы анасы әшейінен түскен суреті. Марат Қабанбай қазақ әдебиетіндегі ерекше орын алатын жазушы. Оның айшылық алыс жол, сурет салғын келмейді, Жиһангез Тити, Ақшақар, аптаның соңғы күні, түнгі оқиға сынды шығармалары көркем тілде жазылған туындылар. Марат Қабанбайдың бауыр әңгімесі отбасылық құндылықтарға құрылған. Қазақ халқы бауырды ерекше құрметтеп, мақал-мәтел арқылы ойларын жеткізіп отырған. Бауыр шырын бас тәтті, ағайынмен ішкен ас тәтті. Аға болсаң, ақыл айт, ақыл айтсаң, мақұл айт. Айтысқан ауыл болмас, болыспаған бауыр болмас деп өз ойларын жеткізген. Шығармадағы жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Жасамыс сөзі: орта жастан асқан, егде, мосқал тартқан деген мағынада. Тұяқ сөзі ауыспалы мағынада. Артта қалған ұрпақ деген мағынаны білдіреді. Сүлесоқ сөзі селқос, ықылассыз деген мағынада қолданылған. Әдебиет теориясы бойынша тақырып. Тақырып жазушы суреттеп отырған өмір құбылысы. Идея жазушының сол өзі суреттеп отырған өмір құбылысы туралы айтқысы келген ойы, сол өмір құбылысына берген бағасы. Сіздер тақырып пен идея туралы ережемен таныс болдыңыздар. Енді қазір мына тапсырмаларды орындап көрейік. Сканерлік оқыту әдісі. Шығарма бөліктеріндегі ерекшеленген сөздерді анықтай отырып, түсініп оқыңдар. Шығарманың ой бөліктерін суреттермен сәйкестендіріңдер. Ұсынылып отырған мәтінде ерекшеленген сөздер берілген. Оларды тауып, санын анықтап, мәтінді түсініп оқыңдар. Одан кейін беріліп отырған суреттерді шығарманың ой бөліктерімен сәйкестендіріңдер. Дескриптор. Шығарма бөліктерін түсініп оқып, ерекшеленген сөзді анықтайды. Шығарма бөліктерін суреттермен сәйкестендіреді.
Келесі тапсырмамыз тыңдалым тапсырмасы. Мәтін бөлігін қазір тыңдап, немесе электронды диск арқылы тыңдап, негізгі ақпаратты анықтаңдар. Әңгіме. Қарағайдай қара дипломатын жерге қойды, пиджагын шешіп қолына алды да, Алматыдан ілесе келген шаң қақты. Вагондағы берекесіз ұшумен құлағында қалып қойған пойыз доңғалақтарының үздіксіз сартылы біртіндеп тынып, ізім қайым өшкенше тырп етпеді. Ең алдымен табан тиген жердің күнін көзіне салды, күн сүйген аптап, апшысын қуырған қыр баласы қайда жүрсе де сөйтеді. Сібірдің жаңа түскен жас келіндей, жасқаншақ күні аспанның оң шекесінде ілул тұр. Білегіндегі сағатына қараса 4-5 минут қалыпты. 2 күн бұрын 4-тен 10 минут кете Алматыдан аттанған. Астананың шыжып тұрған шахар күні жанын қоярға жер таптырма бет. Омск күнің ұялшақ күні керісінше жанға жайлы, тамыздың құйрығынан тұтам қалса да, теректердің сыны кетпей жап-жасыл күй жайқалып тұр. Қаланың қай тірлігінен болсын, бір тектілік байқалады. Абыр-сабыр етіп жатқан адамдар берекелі үйдің балаларындай ортақ тілде сөйлейді. Кейіп кескін жағынан алсаң да, екінің бірі егіздің сыңарындай ұқсас. Алматыда бәрі басқаша. Шығыстың базарындай, шулы вокзалы араның ұясындай гүлдеп жатады. Ал Омскіде жүріс тұрсаз, биік қабақ вокзал алды саябыр. Вокзалдың қалаға қараған бетіне шықты да, шахмат бүйір таксиді тоқтатты. Тізесі егіне тиердей екі бүктеліп отырған сарғыл шашты көкке жігіт, жақыт әлде бурятсың ба деген сыңайда Манаптың жүзіне сынай қарады. Қайда барасыз? Әле таксидің құйтақандай транзисторының құлағын бұрап қалып еді Алла Пугачева. Не жди меня, ничего не говори мне деп жазықты біреуге ұса жөнелді. Көше атын, үй санын атады. Шарпап қырқылған шашын 5 саусағымен тараған көкке жігіт ойланды. Жылдамдық ауыстырғыштың қызыл бие пластмасса қалпағын умаждай қысып еді, қолының сыртына тарам-тарам көк тамырлары адырайып шыға келді. Манап тықыршыды. Өз тұратын қаланың көшесін білмей ме? Жұмысқа жаңадан орналасуы да дегенше, маңдайы әжім жинап, дем арасында қартайған жігіт қырылдай сөйледі. Балалар үйі ме? Иә. Отырыңыз. Қатарына жайғасты да, жаңа шалбарының қырысын басын деп, тізелігін саусақ ұшымен шымшып төмен тартты. Қабағын түйген шофер бір ойға салынып отырды да газды басып қалды. Танау таңқиған ашық жасыл Волга қайқая жүзіп қуықтай көшеге түсе берді. Манап жымиды. Екінің бірі не ұйқысы қанбаған, не қасқаңның күндік нормасы күйіп бара жатыр. Таксилетіп жүрген қаласы сонау Петр патша заманынан қалған сән салтанатты, әр алуан ғимараттарға мейлінше мол айта берсе, шығыстық нақыштағы сарайлар да ара-тұра ұшырап қалатын бұдан қала деп естіген. Мойнын оң-солға қылт-қылт тұрып, қарсы алдынан биік үйлер қалқып шыға келсе, еңкейе қалып, маңдай әйнектің астынан сүзе қарап, берекесі кетіп отыр еді, мылқау шоферге тіл бітті. Кіміңіз? Кімді айтасыз? Балалар үйінен кімді іздеп келе жатырсыз? Інімді. Содан тұнжыраған жұмбақ жігіт көк жасылға кеңірдегінен тоғытылған 3 қабатты кірпішүйге жеткенше тіс жарған жоқ. Такси тоқтағасында кең ашылған көзін жалғыз нүктеге қадай мелшиіп отырып алды. Шалбарының қалтасынан ақша іздеп қопаңдаған Манапқа пысқырып та қараған жоқ. Мұндай мінезден сақтасын, кешке қарай еркелеген бала шағасы мойнына асыла-асыла кеткенде де өстіп қоқырайып отыра бола ма екен? Әлде таңертең көк долы әйел төбесіне шай қайнатып, құлағын сарыстып жіберді ме? Кінәз мінез шофер жігіт Манап сұнған су жаңа шытырлақ 3 сомға немқұрайды көз салып та күңк етті. Керегі жоқ. Бәсе, қабағынан қар жаууы жаман еді. Астынды. Манап дыбырлай жөнелді. Қойыңыз, міне 4 сом. Мемлекеттің бөлігі жанармай құс сүтіне татыған мына заманда. Жігіт қолын сілтетті, еңкейе созылып қалып, шуалшындай иретілген
Мұндай ұзын болар ма? Манап жақтағы есікті шекеден нұқып, шалқалата ашып тастап, жолыңыз болсын деді. Қызық деп ойлады көшенің мүйісін, құйрығымен қағып тастап, әр айнала берген таксиді көзімен ұзатып салып тұрып. Тыңдалым кейінгі тапсырма. Бұл тапсырма саралау мақсатында 3 деңгейде беріліп отыр. А деңгейі. Мәтін бөлігінің идеясын анықтаңыз. Б деңгейі. Шығарма үзіндісінің идеясын анықтап, мазмұнына сай келетін мақал мәтел табыңыз. С деңгейі. Мәтін бөлігінің идеясын анықтап, оны көзілдірік әдісі бойынша қазіргі өмірмен байланыстырыңыз. Ол үшін көзілдірікті пайдалана отырып, бірінші көзіне мәтін бөлігінің идеясын анықтап жазасыздар, ал салынған екінші көзілдіріктің көзіне қазіргі өмірмен байланыстыра отырып, өз ойыңызды жазаңыз. Тапсырманы орындап болған соң, өзіңді бағалап көр. Сен үшін осы тапсырмада не оңай, не қиын болды? Осыны ескер. Рафт әдісі. Көркем шығармадан алған әсерлеріңді сипаттап, авторға хат, өлең жазыңдар. Дескриптор. Хат құрылымын сақтайды. Көркем шығармадан алған әсеріңді сипаттайды. Яғни, хат жазған болсақ, хаттың құрылымын, өлең жазған болсақ, өлең құрылысын сақтай отырып жазамыз. Қорыта келгенде, оқушыларды заманауи әдіс тәсілдермен оқытып, ой өрісі кең, саналы азамат етіп, тәрбиелеп, баланың функционалдық сауаттылығын арттыруда, оқыту сапасы жақсы болу үшін жан-жақты шығармашыл ұстаз еңбегі ғана табысты болмақ. Білімді болу деген сөздің мағынасы белгісіз нәрсені ашуға қабілетті болу деген Әл-Фарабидің сөзін еске алар болсақ, ел ертеңі білімді жас ұрпақ. Қымбатты оқушылар, осы сабақ бойынша көп мағлұмат алып, алған білімдеріңді өмірде қолдана аласыңдар деп ойлаймын.